А мы из Запада! Сердце тюрьмы, дух казак! Уа! Брат, я с тобой согласен. Если ты покорил Америку, ты покорил планету. А, да. Ты же в Мексике, буха наседлай сюда. Ты наседлай его, родной. Вот, а я расслышал. Давай. Печень. Вот хана тогда. Газовой чемпион. Болды. Тихо. Болды. Болды. Мапок, ашыңды басшы, мапок. Дастан, білмейм, бұстой ұрсат тұр. О, полюбо мен ұрамайды ол, шын. Мен оны ұрсам, ол легкий вес, мен тяжелый вес деген сияқты нәрсе, да? Бірақ ол мен біруылар мәлінетін болса, ол әжептер ұрып қалады, шын. Қысып жүресің, ә? Қысып жүресің, түсіндің ба? Болды. Мен айттым, құшы болды. Сол сөзге маған кеп атылып проход кіріп отыр да. И ол проход кірген былай тұрсын, ажыратып отса артынан кеп екінші рет ана өзінің шакал досым маған уже жамылып отыр да. Қылқындырып ше. Не істеймін мен айтшы? Ана жерде жамылып кетіп отыр. Енді бізге бажыратып отса, жоқ кеп мапықпен ерегесіп отыр да. Жігіттер не болып кетті? Кристина движение болып кетті. Мен жаңа айтып отырмын ғой, қойыңдар ондайды, сөйлесіп бір-біріңмен деген. Мына кәдімгі массовый драка болса, мына жерде ешкім тоқтамайды ғой, жігіттер, ондай болмайды. Жоқ, оның нәрсені біз тоқтатып отырдық қой. Ерасыл өзі көріп тұр. Ерасылдың арасына түстім, менің қолыма олар тиіп отыр. Қойыңдар деп алдына бар. Қойса дастан деп отырсам, жақындамашы бүйтіп тұр да. Адам ол болмайды ғой, Ракем мен мысалы. Болдырма, мен айтайын, жігіттер, қара. Саған ешкім жалып отқан жоқ. Мен қойыңдар деп алдына барып отырмын. Ау, Ерасыл тұр анау. Айтса Ерасыл кішкене бір ауыз. Жігіттер, мен айтам қазір, сендер тыңдаңдар. Мен мына жерде Сұлтан қаған, сендер өздерің жабылмайын дейсіңдер да, бірақ бәрің мақаға жағып кетті. По факту да, ана. Бәрің жабылып жатсыңдар да мына жерде. Біз сөзбен. Жоқ, жарайды, сөзбен. Жарайды, брат, қара. Біз барып оны ұрып жатқан жоқпыз. Жоқ, Еркебай, тыңда. Қара. Бұл деген адам сияқты өзінің ішіндегісін айтып жатыр да, мен бұны кәдімгідей түсініп отырмын. Ішкі жан дүниесін мына жерде ақтарып жатқан кезде, мынау тұрады да бір сүттен таптаза ана идеальный. И мен айттым, қойшы десем бірдеңе деді маған, сен саған біреу қыш десе сен от қыламын. Көрдің ба? Тура солай мен де айттым. Мені шапалағың ішіне істеші істей аласың. Болды, жігіттер, отырыңдаршы. Дастан, хорошо, сен командаң үшін күйдің ғой, бірақ бар ғой. Сендер капитансыңдар. Отыр. Мен әлі мен өзімнің балаларымның не командадағы біреуінің сөзін сөйлеген жоқпын, ажыратамын деп ше қолдан келсе. Маха бар ғой, өз өзіне жауап береді. Ерасыл келді да, Сұлтан артынан захват ұстатты, мен соны ажыраттым. Мен оны көрген жоқпын, мен лично көргенім. Олай жаңылға болмай жігіттер. Бәрін тұрдыңдар, жігіттер, бәрін тұрдыңдар. Мен бірінші өзім балаларым көрген жоқпын, қарасам бәрін тұрсам, мен айттым жігіттер. Мына жерде бәрі просто миждан шықты, и мен күтпедім, мен сол үшін бүйтіп тұрып алдым. Мына жерде тұрады да, мапоқ айғайлап отыр да, и мен не істеуім керек менді, басқа айтшы. Жоқ, сені кім ұрады, келіп бәрі болған жаққалағандар. Сен жаңа мен айтып отырсың ғой, сүттен ақ судан таза болып отыр деп, мен өзімді ондай істеп отқан жоқпын. И во вторых мен оған енді түсіндіріп жатырмын, вот ханата дедім, вот ода образ бар, ол галактиканы айтады, қуалайды, вот это образно. Сәкенде бар ане образ да, дұрыс дейді образ. Бұда мен не образ бар деп танып сұрап жатырмын. Осында тоныңды басып айтсаң егер, мен тұрмайтындай едім. Негізіше бағана біз былай ойлағанбыз, міне командамен. А сен вообще бар ғой, сен екінші рет жамылып жатырсың, черт. Екен сөйлесеміз әлі. Мен анамен күресіп жатырмын, ереке сен артымнан келіп қайда қалдың? Сөйлессең қайда қалдың? Сөйлессең қайда қалдың? Арттан келген жау жаман дейді, білесің ба? Жаңа жабылдыңдар дедіңдер, иә? Мен адекватно сөйлеп отырмын. Көп сөйлеп қалдым, мен қаптап жатыр деп. Мен қаптасам оны испатчикке арттан тығып жүруші едім. И вообще мен испатчикке никак дұрмаймын. Бір неприязнь болса, сразу минутке шақырамын. Көп сөйлеп қалдым, мен қаптап жатыр деп. Жаңа бір чорт дегенің үшін әлі атып өтпересің. Хорошо. Давай, смело. Мен во-первых ажыраттым. Мен саған бір қазір бір не істесем артыңнан келіп тығушы едім. Мен тоқтаттым. Сенде екеуің де төбелес басылып кеттіңіз, мен тоқтаттым, захват алдым. Сен қылқындырдың бірінші. Мені Ерке бұлан келіп ұрды или тағы біреу ұрды. Мен қазір бұрыннан қан ақты. Міне, по факту көрсетейін. Міне,
Менді кеп біреу қылқындырды. Мен сені кеп арттан ұрыш едім. Ана кім Ақанайды кеп тепкен сияқты ше. Мен олай істеген жоқ. Мен чисто тоқтаттым. А потом былай сөйлесеміз, мөлесеміз, өзің білесің, келесің. Я готов с любым здесь. Айтып тұрмын ғой, сен де мен потенциалды соперникімсің. Мына жерде тик ошып отыр, ерке болып отыр. Қазір бой қалай болатынын білмеймін, маған кімді беретінін білмеймін. Но я готов и с тобой, и с ними в один день подраться. Базар жоқ. Красиво сөйлейсің, базар жоқ. Бірақ іске келгенде істей алмайсың да. Ерасын, мен сен мен сені не көрді істей алмайсың дейтінде. Ерасын, енді айттың ғой, перем, бүйтем, сүйтем. Е, перем ғой, надо келеді ғой соған. Мен перем ғой сөйлейді. Көресің ғой. Сен оны бірінші көрмей жатып айтпа. Қош бол. Ерасыл, с любим, айрам деп айтсаң, хорошо, с тобой, менімен понятно ше. Да, бізге Рамазан қойса, я тоже готов. Вот. ММА шығасың ба? ММА шығасың ба? С любим не говори. Все кулачки. Достойно, ребята, сидите. Я общаюсь со своим дивизионом, Ерасыл, брат. Подожди, я сказал, вот троих хорошо. Сказал. Ты с любим говорил. Да? Я сказал со своим дивизионом, брат. Да-да-да, он так сказал. Со своим. Базаржок, давай мне адекватно айтайын. Мына жерде былай да? С любим дейсің да? Но мне саған газовать етіп жатыр. Жоқ, мен Рамазан берсең мен шығам, мен шықпайын деп жатқан жоқпын. Газовать сен андайсың да? Зачем красавчик? Бұрын өзгеріп жатсыңдар. Е, сабақ берсе универге. Сен бар. Мына жерге біз қайып жасауға келдік. Ерасыл шығады, біреумен ерегісіп қала ма, кел. Минутка тік-тік-тік өлсетіп, все, шешілді. И дәлше отыра береді. Маған вообще қызық болмай қалды Ерасыл. Чем маған дастанмен қызығырақ шуым жасап, анау мынау төбелесіп ше. Онда бәріне жүріп, нежданчик берек онда. Нежданчик емес мәселені. Енді соған әкеліпсің ғой сен. Красавчик бола бермеңдерші. Сен ойыңша қалай болу керек, айтшы. Қалай болу керек? Иә. Аузын жап, каждыйның аузын жап, қолыңнан келе ма, жауып таста Ерасыл. Просто саған сәмет хабарласын. Бәрін аузын жаба алмайсың, ерке болан, бәрін аузын жаба алмайсың. Біз әлі де андай бүйтіп ерегісіп, сендермен қазір жұлысқымыз келіп тұрған жоқ. Потому что команда жігіттерің түгел емес, біз уважать етеміз барлығын. Дастан, мен травма алдым да, мен травма алғанын білемін, жағдайым Ерасылмен бір бойымда, менде травма болды. Мен шыға алмай қалдым Ерасылға, міне жігітше реалити бірде. Одан кейін мен Ерасыл уже мен айттым, Ерасылды қоя тұрып, Дастанмен жекпе-жек сұрадым мен ше. Дастан травма алды деді. Кеше сен енді айтып жатсың, жағысынған білмеймін. Маған травма, мен нормально шықтым. Дастан, кел, екеуміз жекпе-жек шығайық деп. И кеше мынау реалитиге келетін кезде мен ойладым. Дастан келеді, значит, Дастан екеумізде бой болады, екеуміз капитан деп. Бірақ мен келе салып ше саған кигіз жіберуіме болатын еді. Мен нені сыйлап тұрмын? Біз уважать етеміз, травма бар дегенмен жүрмін. Просто ерексем, нервімді шығарам, эмоциямды шығарам, болды. Брат, мен саған қара былай айтайын да, сен маған бір ең бірінші реалитидағы шапалақ үшін әлі зұп қарап жүрген сияқтысың. Көзіңнен көрініп тұр, ашығымен айтып тұрсың да. Хотя ол жерде сен оған дейін да біраз адам шапалағын ұрдың да өзіңде ше. Соны есіңе ал, сен рухқа келгеннен кейін білдің, сен білдің саған да удар тиюі мүмкін деп. Менің де солай, менің де агрессиям бар. Сен мен ұрсаң, мен қарап тұрмаймын. Қой, қашан болса да, қайсысы біреумен ұрса да, мен қарап тұрмаймын. Тура сен де қарап тұрмайсың солай, дұрыс па? Екеуміз келгелі бері әлі күнге дейін ерегісіп жатырмыз, мысалғашы. Сен маған бір неприязнің болса, не үшін маған бірінші реалити біткеннен кейін хабарласып айтпадың? Хорошо, екеуміз содан кейін қол алысық. Сен, мен Санидан барып кешірім сұрадым, и мен сенен, сен келдің маған. Брат, мен саған айттым, Дастан, қай жылғысың? 98-мін, хорошо, мен 92-мін. Давай, осы реалити бітеді, екеуміз сөйлесеміз. Я дедің ғой. Да, конечно. Все, реалити бітті. Реалити біткеннен кейін Чикош пен Ерасылдың бойы болды. Мен шықтым да екеуін поисқа шақырдым. Рамазан біледі. И айттым, Дастан, тез жазыл бауырым, орал. Сенмен лично төбелесем, пойс қызық емес сенмен. Просто төбелесем дедім, болды. Мен мына эфирде істеймін. Сыртта емес. Зачем маған сыртта адам тартып там или барып сөйлесіп? Ей, адам емес. Мына жерде болған әңгіме, мына жерде қалады. Дастан, мен камерасыз былай қарай шығарып, мен сені сындырып тастаймын да, например, мен халықтың алдына жауап беруім керек. Түсініп отырсың ба енді? Түсінікті болды ма саған? Тым түсінген жоқпын мен. Минутке шақыршы. Сондай долбанутыйсың да? Сондай долбанутыймын ғой мен. Ол жарты бастым мына командамыз осындай. Сен шығасың ба, шықпайсың ба? Соны айтшы, капитан. Шығамын, уақыт келеді, шығамын десе мен. Капитан бол. Жоқ, осы реалитиде. Кет. Кет. Хорошо. Е, оны сендер емес қой решать дейтін негізі. Иә? Жігіттер. Тыңдап отырмын, тыңдап отырмын. Конфликттер одан сайын көбейіп жатыр. Мен айтам, бір-біріңді сыйлаңдар. Бұндай жаңағы ала салып жүгіріп бір-біріңе керек емес. Осы менің ойымша бізді алдыда өте көп жекпе-жектер күтіп тұр. Достар, енді қазір комментарияға жазып кетіңіздерші. Бізде алда әлі көптеген жекпе-жектер бар. Соларда кіммен кімнің жекпе-жегін сендер көргілерің келеді. Я дальше
кто попадет в соперник, не знаю. Но я дальше больше хочу с Аблаем провести бой по кулачке. Мы ММА-шик. ММА-шик болсан, кеттік ММА-шик. По ММА выйдешь ли? По ММА көрпсай. Желаниян болса. Выйди по ММА. Андайга не стимим, да? Бір. Провокат. Бейтіп, насты, жасаватқан жоқ, мен по ММА кеттік көрпсек. Мен ММА-шик. Сен шақырып тұсын ба, деп айтшы. Я, сен шақырып тұсын ба, менің условыма келсесін. А келіспейсін ба, демаласын ба, короче. Я с тобой обниматься там, друг друга лапы не хочу. Я конкретно рубиться хочу. А тогда я просто в дальнейшем хочу сука, выступать. Да, вот, подожди, я в дальнейшем хочу выступать в большом лиге. Слышь? Слышишь ты? Я в большом лиге хочу выступать в UFC. Я UFC? Там же, Рус, там Рус, же Рус, тоже. Все, короче, не кулач, скажи, правильно? Только ММА. Ты не понял. Оставим. У меня вопрос вот. Еркелон, бір сөзім да, соңғы сұрақ айта кетейінші. Ты вот смотри. Сыртта сен басқаша айттың да? Мен сыртта сұраған дедім да, шы, не жайында айтқың келіп отыр конкретно деп ше, енді жай жанына бардым да. Ол маған айтады да, шы, типа, сен нормально көрсеттің, брат, просто Адилхан дұрыс төбелеспеді дейді да, қорқып төбелесті дейді да. Білмеймін, ол вообще дұрыс жаңағы бой көрсете алған жоқ, сен нормально шықтың деді да маған. Бірақ мына жерге басқаша айтып жатыр да, түсінбедім да. Мен барлығын сыйлаймын мына жерде. Шыны керек. Бірақ сен сөйтіп сөйлегенің бір андай болып қалды, двуличный болып қалдың да, бүйтіп ше, ана жақта басқа, мына жақта басқа. Бір сөзді осылай бір, бір сөзді. Один слова сказал, и все. Подожди, олық, подожди. Менде бір вопрос ше, Ерасыл жаңа айтып қалды мына жерде жігіттер, Миша айтып отырған жоқ мысыңдар? Миша айтып отыр. Ерасыл айтып қалды да, ММА деп. Не үшін? Сұрақ. Былай айтайын, мен қашпаймын, анау-мынау демеймін. Менің сұранысым ММА, бірақ мне кажется, сен ММА-ма шықпайтын сияқтысың. И мен кулачкеден де қашпаймын. Я не боксер, тоже жаңағы барецпін ғой енді, күрестім. Мен шыға беремін, задний бермеймін. Кулачка болса кулачка, ММА болса ММА. Мен сұрағым түсінбедің. Мен саған былай айтып тұрмын, қара. Кулачка мақыл. Хорошо, ММА-ңа да мақыл дейін. Просто не үшін ММА? А не үшін ММА емес, қарсы сұрақ. Я қойнар жігіттер, ёма, не өкет. Сен қолды, сен мысалы көшеде, жарай, көшен ситуациясын айтайыншы, сен тұрмайсың ғой, мен кулачкедім, сен салманғанша кулачкеден ғана едім, төбелесейікші деп. Ерке болам мен ғана сөйлесейінші. Неге просто сұрағыма жауап берші, Ерасыл. Ал неге екенін құрметті көрермендер, сіздер келесі шығарылымда көресіздер. Осы жерден аяқтайық шынымен жігіттер. Пресс-конференция өте қатты созылып кетті. Жақсы нелер болып еді. Одан кейін бірден резко погода өзгеріп кетті. Негізі Албатының погода сияқты, сендер құбылмалысыңдар да өте. Бір момент былай, бір момент былай. Сол үшін жігіттер, бірімізге құрмет көрсетейік. Мынандай төбелестерді азайтайықшы болды шынымен жігіттер. Сіздерге айтарым, міндетті түрде біздің RFC каналына тіркеліп қойыңыздар, комментарий жазып кетіңіздер. Бүгінгі болған пресс-конференция, жекпе-жек туралы не ойлайсыздар, достар? Келесі көріскенше. Иә, болды, маскаларды шеше беріңдер бәрін. Все, идем де, маска снимай. Бірақ сөз болды. Точка. Можем? Ал, айтшы, әбіне. Надежда Жекас, ставка болады. Ертең бітіп қалады, ертең комментарий көбейеді, әңгіме көп. Бұл. Ерасыл, давай, былай айта аламын мен саған. ММА-ға да дайынмын мен саған. Ой, красавчик. Красавчик. Считается, считается. Біздің бас серіктес OneX компаниясына алғысымызды айтқымыз келеді. Жедел төлемдер, үлкен ұтыстар, спорт және киберспорт ойындарына кең таңдау бар. OneX компаниясы спортты тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде белсенді дамытуда. Біздің OneX рух промокодын қолдан да өзінің алғашқы депозитіна 200% бонусын алып кет. OneX компаниясы. Я вообще... Против всех Буджая поставим. Когда мне дадут соперника, ага. Кто бы ни был, я буду шапалахами драться. Чисто шапалахами. Шапалахами. Сколько год? 2000. 2000? Ё-моё. Сенча, есть мушпа? Он на 10 лет старше тебя. Самый молодой у нас команды. Гости, да? Угу. Не, он же есть. Лик муш. Джок. Конахтар дай. И самый молодой Буджай. Да? Да, удостоверение. Да. У него 91-й, но сердце у него 2001-й. Викмунд, кто же? Ну, конференцию видел, он такой. Викмунд, да. Рождение было, да, 2001-го? Второй. Если 91-й, а еле бәріне құттай жүрсін. Жүрегің емес, а еле не екін көрт жүрді.
После каждой победы у него минус 10 лет, минус 10 лет, минус 10 лет. Так я астын, адалдығы басында бір бата берсе бастамай тұр. Боласын, боласын бермейді. Битта, битта, тортамас. Аст дәмді болсын. Мол табыс болсын, ақшаларың көп болсын. Сол жеңіске жетті бірек алмай. Бірі бар ма? Маған не беріңізші? Чё-чё? Ну, еда здесь реально вкусная. Еда вообще по кайфу вкусная. Бой будет же, бой? Да. Все выиграем красный. Сколько гонорар будет? 50 миллионов. 50 миллионов. Деньги. Сколько они купить? За 50 миллионов. 50 миллионов деньги. Это легенда. Это что, Бурату сумму? Это 13 лекций купишь ты. Это 50 миллионов деньги, это сколько сом? Долларах, один лекси 7 миллионов стоит. 110 тысяч долларов примерно. 110 тысяч долларов. Бриар миллиард су. Это что он чё понял? 50 миллионов тенге. 1 миллион. Смотри, 1000 тенге это 25 тысяч сум. Умножай. Мотивацию надо поднять. Алле, Аллах. Давай, спасибо, ты не слышишь. Давай. Да, армия, Это твой брат или твой? Ладно, ну, жах сразу. Я на месте, бутерман дали. Сухолай. Жах сразу. Крымёс. Спасибо. Спасибо, сурок. Эй! Бұл айттым, күшіп жүр, өзі іздейін өзі ше, бір күні біледі де ол сазайын тарттыратын ше. Просто ол капитан, онымен маған бой берей ма, бермей ма, білмейін, бірақ мен сонымен бойды қалап жүрім бар. Дақанса қадап сайын деген балалар ажырат болды. Өй, красиво. Өй, бұжай, болмайдан бандар. Өй, арадыны мен артыз. Өй, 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 байқа. Өртір жүрмі. Да, нормально умный. Я кетты, кетты. Смотри, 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 смотри. Гель, достан. Хоп. Хоп. Имеду ғой. Реакция ұқан. Имеду ғой. Кем ай берген? Мен. Кішкене қосылып, там Тикошпен енді доспыз ғой, бірақ Тикошты бүйтіп ұстап, көтеріп, лақтырып, өзі қорқып отыр екен да, суға секіруге ше тұрады. Екі лақтырам деймін, жай, давай, лақтырш дейді да. Біреу мен лақтырыңдаршы деді. Мен давай лақтырам. Лақтырайын деп атсам, арттан Еркебұлан кеп ите жүреді. Мына киім мен да, мен ещё вообще суға кірем деп ойлаған жоқ. Враги! Давай, кет! И она, ультрабома деген кус! Ебаный, он не понял. Конференция, а зачем мне? Я кивет гона? А, кипят.
беришим ага. Кептеп бересиң ба не? А, кептеп бересиң. Эй, вот, вот, сондар. Жайма? Илегизлер деген ал. Кантан жегеде суу болуп кетип. Шлеп. Жердин калды сенин ичин эки шлеп. Конец. Жоо, эй, мына мен калай катсам мен. Ол касқа да шлеп кандай айтсаңызшы мен ғана қалай. Шлеп қарсыңдар деп. Қайсысы-қайсысы? Үркіп жүретін болды ғой жан-жақтан. Маған керек нәрсе болды негізі. Дастанды өзін жайлап-жайлап бір анау шығып-шығып келіп өзім жегізгенді жақсы көремін. Дастан әбден уже менен мезі болу керек қой, қашу керек қой мені көргенде. Менің целім сол. Нең бар еді бе? Жоқсың ғой сен, мен нәрсе ғой, не отсаң бетер? Қалай не ол? Қалай не ол? Қалай не ол? Менде ойнадым, не өттім? Басын тықпай қой, жан жаққа жарай ма? Ғамба тықпайым ба, өзім басын. Тықпай қой басын, дей. Мен формамен жүрім дедім. Қыз тастан. Қол тар, дей. Қол тар. Қол тар ұсын ма? Қол машин. Айыр алмайсыңыз. Қолын жинаман. Алма. Не болсын дер, не үшін? Вроде үлкен деп айтайын десең тілің бармайды да осындай тірліктерінен кейін да. Жасың үлкен да мененші өзің ақыл беретін адамсың да сенчіна. Сен жүрген тілің осы да сенчі. Не үшін олай білесің ба? Не үшін? А? Не үшін? Не үшін? Не үшін? Неждан қорғаның үшін. Сен емес па бірінші ұрған мен? До конца гнобить кетемін мен сені. Гнобить мес. Кем маған гнобить етіп көр. Қорықпайсың ба не? Маған. Сен шығасың ба? Смело. Вот конференция, мен сұрашы екеуміз. Қорқатын сияқты. Қорқатын сияқты. Телефон бар. Айттым, яқтыра алмайсыңдар деп. Сен жоқ, конкретті телефонды ойлап тұрмыз, әйтпесе уже келді ғой. Енді алыңды шешен телефон. Жоқ, балдық болды. Бізге ренжейді бұл. Үш телефон бар. Білмейші ма не телефоны? Кетші, болды ма? Әлім жетпей жалғыз өзім мынаған. Ишнәрсе істей алмай қалдым да. Көрмеді ма, адамға аяушылық көрсетсең, үйсіп өзінен алып кетеді, сол үшін керек сразу. Бәріңе. Сен ерасың деп шығардың ба? Ләйәп. Одан кейін не үшін артық? Жоқ, нәрмен артық сөйледің. Өтпай өзім. Не үшін артық сөйледің сол кезде? Қай жерде артық сөйледім? Ойдан кейін. Мәлі деп қай жерде сен зәдеп айтты? Жағы сынды, ау. Просто келіп жатыр да комментарийлер, запросқа даярлыққа келіп жатыр да. Ерасыл мен Тикош бойы есіме түсіп кетті да, Тикош бойдан кейін айтып еді ғой, Дастанның жағын сындырған, анау мынау, ей мен жағым сынған жоқ, бәрі аман есен жүрмін да. Так что халық бәрі нормально, жақсысың ғой деген ондай ештеңе болған жоқ, қуа береді ол. Так что содан сол сөзі маған ұнамағаннан кейін мен сол сөзін шығып айттым, мен не үшін маған өйтіп айттым деп шығып. Сен бауырым, сен өзің айттың маған инстаграмда бар ғой. Фотоңды жібердің, челюстіңнің... Челюст сынған, ей, зәбен челюст сынса өзіп сөйлеп тұрмайын қазір. Бауырым, анда салып алдың,
Тикош пен тек былай ерегісу керек. Эй, гусь, эй, қазы, эй, не вот ты? Болды да, басқа сөз білмейді. Қазы, қазбеги. Қаз деп те айтқансың, қазын шығар жер. Смел ан. На кого ты надеешься? Талдыр жүрем. Мисен, талған адам айтып отыр ма? Талған адам талдыр жүрем деп отыр. Тикош, хорошо, хорошо, без агрессии айтай саған. Қара, без агрессии айтай. Хорошо, Мисен, без агрессии айтам, хорошо, қара. Екеуміз достастық қой. Ну, енді жоқ па, дұрыс түсінбедім. Жоқ, жарайды, зачем артынан екі сөйлеген адам құсап? Кел, анау бір маған ненависть бар сияқты. Сен маған жоқ, сен ғой енді маған келіп өзің гаукілдеп тұрасың. Мен нормально сөйледім, сен агрессияға апарып жатсың өзің. Ей, мен сені тыңдап тұрмын, кәдімгі өзімнің виноградым жеп, кәдімгі күшті болып тыңдап тұрмын мен сені. Келіп, просто қарашы. Жоқ, қойшы мен. Қарашы, халықтың өзі көріп тұр да, біз парукан бердік. Мынау жақсы дос болып қалды деп жатыр да бәріш. И артынан сен бір маған бір зуб қайрап жүрген сияқты болып көрін қалды. Ол да дұрыс емес. Екеуің шыққаннан кейін айттың ғой сен. Мен саған айттым, иә, Дастан осылай шыға алмаймын деп жатыр. Айттың ба маған шыға алмаймын? Иә, мен саған айттым конкретно. Жұмыстарым бар дедім. Жұмыстарым бар дедім. Мен сол нәрсені айттым. Мен рухқа шықпаймын дедім. Жаңағы фотосын жібердің. Мен сол нәрсені айттым. Сол нәрсе бір жыл өсуге болмайды деп айттың ба сен маған? Вот, мен сол әңгімені айттым. Оказывается, Дастанның ішінде андай қалып қойған екен. Қатты сөйлеп жүрген ғой Тикош. Там Дастан жағысында ол төбелесе алмайды. Типа қорқып қалды дегенге келтірген ғой енді. Неге ондай? Потому что брат ішінде қалып қойды да, ішінде қалып қойды да. Сол үшін айттым келді. Сен қазір тоқта, менімен нормально отношение қалың келе ма? Нормальный общение да болсын. Давай. Словесно сөйлесейік. Дастан, сен травма алды деп айтты да, бойға шықпайды. Бір жыл салма, өз айтты маған. Мен сол нәрсені айттым. Содан кейін біз саған ба, менде бар ғой, реально іште бар ғой, обида бар саған. И мен сені ұрайын десем, Дастан, уважаю просто бар ғой. Мына да соны айтып тұр саған. Сен конкретно емделіп ал, содан кейін біз шешеміз. Қара, ерке бар. Болмаса бізде возможность болды, мен сені ұрып жіберетін мен андай сенің кемейді. Маған мен саған бар ғой, сен маған ұнап тұрған. Е, мен саған айтайын, сен маған ұнап тұрғаның шамалы да, бірақ сен соның өзінде де маған қазір кім Ерасыл мен Тикош шыққаннан кейін нормально айттың. Дастанда травма деп естідім дедің. Бірақ травманың бәрі жазылғаннан кейін сөйлесіп дедің, дұрыс па? Мен осы рентген сенімен төбелесемін деп келген. Сен нормально жеткіздің да халыққа. А бұл қалай жетті? Дастанның жағы сынған. Осылай сөйледі да. Нормально жеткіздің да, бұл газават еткендей болды да. Сен травма дегенсің ше, Дастан, мен білесің ба, жетеді. Базар ерегіс қаламын, ерім ұстайды. Жетеді біздің жақта. Мен саған айтайын, сен жақсылап бемделіп ал, сосын мен сенімен лично бойым болады. Сен просто алдында мен төбелесем не, сен дайын емессің деп айтсың. Жігітше ма? Мен қазір дайын деп айтып тұрған жоқпын. Мен келдім мына жаққа сонда да. Дайын емеспін дедің ғой. Мен соны уважать етіп, мен бойдан кейін де айттым. Дайын болмасаң қалай келесің? Сен сұрамайсың. Мені сұрайсың ба, сұрамайсың ба? Қойшы. Рүгімен ғаң сөйлеш.
Тикош, тоқташ, бұның айтып тұрған. Тикош, мен айтсайшы, мен түсіндірейінші, екеуің бір-бірің түсінбейді түсіндір. Бұның айтып тұрғаны сен бірінші реалитиден кейін, бойдан кейін, парукам дали, как дос ретінде, общение ұстап жүр. И екеуміз төбелескен кезде, потом сен рингтен кейін айтқан сөзіңе, бұл екеуің бұлай сөйлесіп жүрсіңдер ғой, дос ретінде ше. Но екеуміз шыққаннан кейін сен бастадың ғой, там дастан, там бір бәле, конечно, ол бастадым ба? Сен сөйлеген, екеуің дос болып, парукам дали же, потом келдің. Мен сөйлейінші енді, дарып. Иә, иә. Потом после боя, екеуміздің бойдан кейін сен микрофонды алып, дастанға кәдімгі. Как будто ол сен жауың бір-біріңді бір көрмей кеткендей қылып сөйледің де, бұл соған сен кішкене обидасы болып тұр. Айт. Сол кезде білесің ғой, еркебұлан, Рамазан келіп сұрақ қойды, дастанмен реванш қызық еді. Сосын мен айттым, дастан осылай-осылай жағы сынып қалған. Бір жыл төлесуге болмайды. Жағым сынған жоқ деймін мен саған, жағым сынған жоқ. Дастан, бауырым, натурай басында айтамын. Жарайды. Сондай әңгіме айттым ғой мен. Дұрыс па? Олар сенің бәрін маған мынау инстаграмда сөйлесіп жүріп қой, доспыз ғой. Сөйлесіп андай рингін жіберіп, тісіне андай салып алып, соның бәрін мен айттым, ол бір жыл шыға алмайды тұрыққа. А так шығатын болса келсем, мен осы жердемін деп айттым сол жерде. Дұрыс қой? Осының бәрін бар ғой, сен андай бір өзіңді түсіргің келмей айттың да ше. Қалай түсіргің келмей? Бауырым, бір жерде жүремін, жоғарыда емеспін, төменде емеспін, ортада. Мен инстаграмыма да салғам, Тикош здравый жігіт дедім. Болды, артық ештеңе жоқ. Мен сен туралы жаман нәрсе айттым ба? Қаз. Ал ол бірдеңе айттым ба сен туралы? Брат, онсыз ақ адамға тиісіп сөйлеуге болады. Жоқ, енді мен саған не істедім, мейіріңе не болды, неге бұйырса. Сен менімен нормально, тоқта, нормально сөйлесің келе ма дашы? Ей, маған сенадай бір қызың құсап болды. Ей, былай ғой, бұның бәрі негізі. Кездессек, по-любому кездесек. Ұстап сөйлей, ей, гуйсалек. Астан қателеспе, темыны бақ, қашай дейтіп қатысында. Жоқ, мен сөйлесіп тұрмын ғой, нормально. Екеуің әрі қарай барып сөйлесіңдер. Спокойно сөйлесіңдер. Ар жаққа барып сөйлесіңдер, сөйлей саласың. Өзі бастайды, жоқ. Өзім өзім жүрмеймін. Жоқ, түсініптерім болып, тасташ болып, ер асқа. Жоқ, просто сен ұтылып қалғандар ішінде бір жібермей тұрған бірдеңке бар сияқты да, содан кейін может быть тақалым дейсің ғой. Ей, мен не істедім тақалым? Жоқ, мен сөйтіп көріп тұрмын, брат. Мен қашан тақалдым ба? Екеуің не үшін ерегесіп жатырсың? Өзім өз келіп сұрақ қойып тұр ғой маған, бүйтіп айттың, сен сөйтіп айттың. Мен айтамын, мен өтірік әңгіме айтқан жоқпын, мен ешқандай жүрте берген жоқпын. Мен андай болсам екен, келіп алып, ана дастан осындай болып қалған, дастан менен қорқады, анау мына қорқамын деп айтты дейтін, жүрте өтірік берсем, базар жоқ, маған келіп жақындасын бар ғой. А так мен дұрыс өзінің айтқан әңгімесін сол жерде Рамазанға айтып бердім, и все. Ол маған өзі айтты, мен оны жатын бәрі бар ма. Мен сосын ол да ренжіп маған шықты, одан кейін бар ғой, неге деп айтасың. Тіке екеуміз сөйлестік инстаграммен. Мен әрге келіп алып, екі-үш күн өткеннен кейін қайтып келіп сұрақ қойып тұр да ма. Ішіп ісіп кеткен ба, білмеймін досыңның. Енді брат, жарайды, оның бәрі енді бұйырса шықсаңдар. Бәріміз бір вестамыз ғой, бір жақтамыз ғой. Чисто на уважение, енді өздерің шешіп аласыңдар. А так без проблем. Смело, білесің ғой бауырым. Формам әрең келіп та, еркебұлан аттан келіп бітер жүрген ғой. Сонда екеумен ерегісіп кеттің. Сол, екеумен де ерегістім. Жоқ, Тикошпен басында ерегіскен жоқпын. Еркебұланмен ерегісіп қалдым. Жоқ, просто мен түсінемін да, еркебұлан басында әңгімені бастады, типа недостойный капитан деп ше, бірақ дәлелдеп отыр да, нормальный капитан екен дастан да. И зачем андай бір затқа қадап алып, соны түсіне алмадым. Енді ол бар ғой, оның фишкасы сол ғой, красиво сөйлеп, выводить етіп ше. Кроме этого ничего не сможет. Менің ойымша ше, ол біліп тұр да ше, дастанның травмасы бар екен ше, ал мына бассейнге түсіп аяғын ауыртып болды ғой, соны пайдаланып, пока аяғы жазылмай тұрып, соны кішкене әлде момент добивать еткізіп кетті. Момент байқайсыңдар ма, мысалы алдында да біз челлендж жеңдік қой, бәріміз қуанғанда андай қуанып күліп ойнап жүретін адамдар көре алмай ма, өмір келіп мынандай не жаман бір аурасы бар да ше, настроениені бұзып жіберетін ше, нерв қатеді да сол жағы ше. Күле ойнап жүру керек қой адам деген. Қазір екінші челлендж болады, соны тағы жеңейікші. Назло ше, айырайықшы. Қандай? Олар по-любому андай мойындамайды, ұтылса да ше, андай қол бермейінші андай. Қайқын ше, күше. Короче, бүйтейік, сосын тамақ ішіп алғаннан кейін мына челлендж бар ғой, жайлап че почем біліп алайық, заранее дайындалып бар ғой, ауызбіршілікпен иә жұлып алу керекпіз ғой тағы бүгін 500 000. Екі күнде миллион ғой бізде, в общем, иә. Дым қалдырмай, ауыздан ағатып кетеміз ғой, иә. Сен көрсетіп жатырмыз ондай. Бірақ бұқпатын болармыз біз оларға. Инстаграмның бәрін кәдімгі атаковать етіп тастайтын болар, олардың подписчиктері. Біз жамандап. Отдыхаем дальше дейсің ғой, короче.
Жігіттер, барлықтарыңа ассалому алейкум. Бүгін сендерде өте қызықты челлендж болайын деп тұр. Мына жерде өздеріңіз көріп тұрғанда 3 тауық бар. Осы тауықтарды сіздерге ұстап алу керек. Демек те қалай? Әр командадан 6 адам қатысады. Бірақ 2-2 адамнан 3 раунд болады. 2 жігіт мына командадан, 2 жігіт мына командадан кірді. Мына тауықтарды жабық көзбен ұстап, ұстап алғаннан кейін мына бортик жаққа барасыңдар да, капитан командаға бересіңдер. Тағы да барып, екіншісін ұстап алсаңдар, тоже бересіңдер. Егер басқа команданың жігіттері мысалға, ана соңғы қалған тауықты ұстамай атса да, сендер ұстап алып, оны бере салсаңдар да болады негізі. Бүгін сухой болады да, жеңістерің. 3 раунд болады. Әр командадан 2-2 адамнан. Түсіндіңдер ғой. Челленджді ұтқан команда 500 000 теңге алады. Көздеріңде повязка болады. Повязканы ашуға болмайды, жігіттер. Бәріміз мына жерде честный, справедливый ойын жасағымыз келеді, дұрыс па? Сол үшін повязканы ашпаңдар, бүйтіп хитрететіп, сәл ашып қойып, бүйтіп көру үшін ондай болмайды. Камерамен тауқып ұстайсын. Енді қараңдар. Бір-біріңе подсказка бересіңдер командаларға. Менің ойымша бұл өте қызықты челлендж болады. Достар, комментарияға жазып кетіңіздер. Қай команда осы челленджда жеңіске жетеді деген ойдасыздар. Каналға подписканы басып қойыңыздар. Сіздерді алдыда әлі көптеген қызықты челлендждар күтіп отыр ше. Енді командаларыңыздан 6 адамнан таңдап қойыңдар. Ең шалт, ең тез дегендерің ше. Чутьё жақсы жігіттерді. Келістік па? Все, давайте. Осында челлендждер ғой бізге керек. Ана судың астында жақсы суға ау это бізге. Ондай келмейді бізге. Бізге осындай отмороженелер керек. Бір славы, серьезно, бір мықты шығу керек біздің командадан. Сіз славы сіз ғой. Жоқ, бұл жерде славы ғой. Дұрыс емес. Тауықтан деп атамын. Сондай айтып атамын ғой, иә. Алу керек. Сосын честно ойнаймызда әке. Тауық ұстайсың ғой тек. Асана деп жейдің басында. Тауық ұстап, маған алып келесің. Маған алып келесің. Еще көзің жабық, көзің жабық тұрасың. Давай. Оңға ағыл деген кезде, оңға ағыл. Әке, екі тауық ұстадың ба, все, жеңесің. Екі тауық. Каждый адам екі тауық ұстап. А куда их девать? Вот мы поймали. Давай, куда? Айтады, шалай, ну да или. Кішкене. Сюда, сюда, говорит. Сол давай. Да, солай ма. Айтады, бәрін. Мен өзім саған айтамын. Да кетік, бата бересің. Хороший. Женик деп айтамын мен, сол женик. Басқа айтсай? Басқа. Батам, батам, батпасын, батам жерде жатпасын. Батам, батам, батпасын, батам жерге жатпасын. Тауық ұстап, женик бүгін. Болды, красавчик. Тауық ұстап келіп қаламыз. Жігіттер, таңдадыңдар ма? Енді қараңдар. Мына жерге алғашқы екі командадан 2-2 участниктен шықсын. Қатысушылар. Сәл әрі тұрыңдар, қалғандарың жігіттер. Дайынсыңдар ма? Все, жігіттер, онда көзді қазір байлаймыз. Сосын кіреміз, жақсы ма? Мен бастадық дегенде бастайсыздар. Так, жігіттер, бір тексеріп жіберейін. Қалай жасай бер. Алып тұр. Алып тұр. Сәне көзің жап. Сосын кіреміз. Сосын кіреміз. Жоқ. Қанша сан көрсетіп тұр? Қанша сан көрсетіп тұр? Қазір? Үш. Қазір? Төрт. Қазір? Бес. Е, мынау көріп тұр ғой көзі. Көріп тұр ма, қараңыз? Қазір қанша? Данияр? Екі. Жоқ, қазір қанша? Үш. Е, өтті. Е, жігіттер, шындық айтыңдар, жігіттер. Қанша сан? Төрт. А? Төрт. Саня, қанша? Алты. Е, жігіттер, мынау көріп тұр, двойной повязка, давайте. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Бір. Стой, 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 стой
соңғысын ұстап ал. Соңғысын кім алады? А бүгін челлендж деп мен бір тауық ұстаттым да, әйтеуір ішінде кіріп бос кетпегеніме шүкір деп отырмын енді. Так, жігіттер, бірінші раунд Еркебұлан командасы ұтты. Челленджер туралы тауықты, ол күшті, өте керемет болды, күшті ойын болды, көз жоқ. Ешкінде көрген жоқ, мен қатыстым, былай да зедім, тауықты былай да зедім, жатып та былай отырып та зедім, таппадым ошын тауықты. Келесек адам! Кіріңдер! Капитан команды шығуға ола ма не? Кейіңдер! Капитан команды шыға алмайды! Дастан! Капитан команды шыға алмайды, Дастан! Да? Онда абай? Абай шықты, абай шықты. Челленджер едіндік. Жоск болды негізі, мен шықпайтын болғым ғой, әмесе тауықтан қорыққандай емес, или там басқа нәрсе тауықтан қорықпаймын ешкен, бірақ қоламаған ғой мен тауықты ше, ауылда қоламаған. Так, жігіттер, бітеміз, қараңдар. Қазір сәл қиындатамыз челленджді. 10 секунд айналамыз. Сосын мен айтайын, бастаймыз деп. Жақсы ма? 1, 2, 3 кеттік, айналамыз. Тез, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бүйтіп-бүйтіп жүрсем, біреудің аяғын ұстағандай болдым ше, тартамын ғой, аа деп айғалейді. Мапухтың реакциясы күшті екен. Сразу қағат. Мапух алда, алда деп, секір деп, резк секір. Аяқтан. Атасында жетті. Іштеген көріп тұрған деп. Аяқтан, аяқ. Шыстаусын аяғы, мен аяғы. Қапқан басын деп отыр. Негіз аяқты нандай қылып алдым. Ошын, енді зерлеп те не істедік қой. Жігіттер, енді қараңдар. Мынандай момент бар. Екі жеңіс қызыл командасында. Бірақ енді сухуй ұтуларың келмесе, намыстансаңдар, үшінші ойынды істеуге болады, или жеңілдік дей саласыңдар. Үшінші қыз шығамыса кейсін ол. Кеттік. Жоқ, мен мына жігіттерге айтып тұрмын. Сендер ұттырсыңдар ғой. Келесі команда. Қатарынан тек екеуі де жеңді, үшіншісі біз тағы шығар деп, тағы шығар жіберді ғой. Жігіттер, 10 секунд айналамыз. Айналыңдар. Тезірек. Басым айналып кетті. Болды. Сен бе? 1, 2, 3, бастадық. Бір адам айтар. Бір адам айтар. Марсель, до конца, взял Марсель. Второй есть, рядом второй. Марсель, да. Марсель, назад. Жігіттер, жеңіс құтты болсын. 500 мыңдан алып, беттеріне бейт қой бөліп алдық, шатыр көтердік. Болмай қалды бұл челленджде. Ана команда өтіп кетті. Бұл жолы ақшасыз қалдық біз.
Бәрі бір түрлі оқып қалды ғой қыз шоу. Амиго, что то? Еще амиго, мынау сендер. Кеңдер, кеңдер. Еще оно близким, а? Айналган сей, направо, разворот. Когда я зашел, я понял это, да. Не, смотри, когда еще вот ты ко мне стоишь лицом направо и разворачиваешься тоже направо, оказывается, он с левой стороны, да? Ага, ага, и, короче, и этот, и она, который управляющий, он тоже, я тоже как управляющий, я тоже путался, да? Видишь, хотя бы если бы тишина была, перед тобой два раза было. Мы бы курицу хотя бы слышали, да? Нет, там в какой-то момент вообще, прикинь, вообще не слышно. Ты почувствовал его? Вообще не слышал, прям, как будто кто-то... А было вообще там бороться. Как можно петуха с курицей с человеком, да, папу, как будто бы, блядь. Біздің бас серіктес Уанекс компаниясына алғысымызды айтқымыз келеді. Жедел төлемдер, үлкен ұтыстар, спорт және киберспорт ойындарына кең таңдау бар. Уанекс компаниясы спортты тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде белсенді дамытуда. Біздің Уанекс рух промокодын қолдан да өзінің алғашқы депозитіна 200% бонусыңды алып кет. Уанекс компаниясы. Бастама спорын сіздерге айтып кетейін, міндет түрде RFC YouTube каналына подписацияны басып қойыңыздар, колокольчикті басып қойыңыздар, міндет түрде тіркеліңіздер, комментарияға өз пікірлеріңізді реалити туралы жазып кетіңіздер. Ал бүгін біз өзіміздің медиа лиганың пресс-конференциясын бастаймыз. Челлендж қалай болды? Челлендж супер, потолок. Бұжай, әлтісін тазалап атқан жақсы ғой. Мен шыққым келген, өйткені мен өзі бала кезден бастап тауға асырағам ғой, үйде 1000-2000 қора тауық қораз бәрі болатынша, үйрек, қаз, цикош деп. Сен дұрыс қой, сен басқа сөз білмейсің ғой. Бұл жерде ше, ол дастан қатысты, ладно, ол тауға асыраған екен, қаз асыраған екен. Бір ойын алуы мүмкін дастан. Жоқ, яй, базы жоқ, жоқ. Алды болар, мақсы. Кішкене, жоқ, біз андай не істеп отқан жоқпыз, по-любому бір ойын ұтатын едік деген. Ну, тағы да может мүмкін. Емес, тағы. Көрдім, мен де шыққым келіп отыр еді уже, Рамазан айтты, капитан. Иә, сондай болды. Алай, біз деген негізі жігітше мойындап тұрсың деді, құттықтаймыз жеңістеріңді. Разговор жоқ, рахмет, от души. Біз сендер сияқты емеспіз деңдерсе. Жоқ, мен расымен қуанып тұрмын. Соңында енді бір сөзбен айта алмаймын, не болғанша. Мен ойымша қате дүние ол ше. Қате өте қате дұрыс емес. Шампанский ұтып алдым деп ойлап қалды ғой. Аш жүрді кәдімгі тасы жабылды ғой бірақ. Вот сол туралы не ойлайсыңдар жігіттер, өз ойларыңды пікірлеріңді айтып кетсеңдер. Біледі де ана амиго дейтін пресс конференцияға тауып алып шықты ғой, сол үшін жасаған сияқты деп ойлаймын. Менде де күткен жоқпын ол кезде. Амиго деді де жауап алған жоқ. Былай болды бағанамыз, ақылдастық қой. Зафилизм болды енді. Еркебұлан короче бізде команда шығады, тяжа шығады деп естіп отырмық қой. Мен қарсыласыма амигоны қойсын деді да тауық іздеуге. Сол шықты ма амиго шықты ма негізі? Жоқ жоқ. Амигоны қойсын, мен амигоның басын жұлып аламын деді. Сосын мен айттым, брат, амигоны емес, лучше тауықтың басын жұлсай деді. Сонымен тауықтың басын жұлды. Мен өзім жануарлар жақсы көретін адамымша, бүкіл не болсын, қандай болсын, мен өте жаман болып қалдым ана жерде. Мен вообще даже бар ғой. Бәріміз жаман болып қалдық ау. Даже сөйлескім келмей қалды. Жоқ болып қалдық қой, натури. Негізінде ол қалың реалитиді көргендер болса, натури ол қатыгез адам ше. Алып бүйтіп құрт жеген адамнан тауық ол ешнәрсе емес, брат, еркекше айтайыншы менше. Бірақ соңы бір түрлі болып қалдым мен өте ше. Ақша келді. Именно, бірақ бізге келген кезде айналдырды ғой, оң орнында тұрып ше. Вообще кім қаяқта екенін білмейді да айқайлай береді екен да. Андай оңын рет айналдырдыңдар ғой. Сол кезде кім мына жақтан мына жақтан айқайлап отыр, мына жақтан айқайлап отыр. Жігіттер, сендердің ақшаларың. Капитан команды. Соңында басын жалғанда Рамазанның взглядына күлдім ше. А, душе, рахмет. Жоқ, енді. Бүжай, кикош үшеуің бөліп аласыңдар. Өзің санап ал. Жаңа, таңертең мен енді бүкіл моменттерде бола алмаймын да. Бірақ сендерде жаңа стычка болып жатты таңертең, бассейн жақта қырылып жатсыңдар. Сол не қырылыс, скоро жекпе-жектерің болады, сиыспайсыңдар.
Мен ғой, Тикошпен де, Еркебаймен де ерегісіп үлгердім, екеуін бір-бірден ше. Мен негізі басында ойнаватқанбыз, Тикошпен доспыз ғой, не дегенмен ше, бойдан кейін доста салып та. И екеуміз күліп ойнап, бассейнге секіріп, сен лақтырып жүрейін деген, менде өзім секірейін десем, менде киім болды да осы ше. И сен көтерген кезде арттан келіп Еркебай итеріп жіберді. Хатек білет та, мына киіммен әлі біз қатысамыз, конференция анау мынау бәрі бар да. И вот содан кейін Еркебаймен кішігірім ерегіс қалды, потом уже сонымен кішкене басылғаннан кейін уже Тикошпен мен Тикошпен Ерасыл бірге тұрып қалды да. И менде анау рисунок пайда болды да, екеуін бойдан кейін бірдей тұрды ғой. Сол кезде Тикош маған айтып еді ғой, типа халыққа дастанның деген жағы сынған, мен оны мына жаққа шақырам, дастан рухқа келсең мен қайтып тұрсам ба? Жоқ жоқ, мен не болғанын айтып алайын да, көрдің ба, мына өзі тіленіп алады да, аты тілеген ғой. Ақысы бар ғой. Енді сол мен кішкене соны сөйлесейін деп едім, бұл енді сразу андай агрессияға бастады да, хотя мен нормально сөйлесейін дегенмін. Мен қазір уже болды, ашуым жоқ, айттым бәрін саған ше. Главное, естідің деген ойдамын. Сен де естідің ғой өзіңдікі. Жоқ, сен дальше нормальный отношения қалғың келмейді екен. Мен соны түсіндім, сен бір маған агрессияң бар екен да. Айтады, типа, сен неге айттың? Мен айтамын, сен сол кезде тамағы не болған, Тикош? Мен жаман ауырып келгелі ауырып жүрмін. Сіз сұрағыңыз ғой, Дастан мен реваншқа шығасыз ба деген сияқты да. Мен сол кезде айтқанмын ғой, Дастан бір жыл шыға алмайды, осылай атақ келетін болса рухқа. Рухқада келмеймін деп айтты, рухқа келетін болса мені өтеді деп сол кезде әңгімені. Бұл ренжіп жүр ма, өзім өзі короче жата алмай ұйықтай алмай жүр екеуін бойынан кейін енді жаптық ол теманы. Нормально ма Дастан, бәрі жақсы ма, естідік қой. Ма нормально ма өзіңде? Жоқ, менде бәрі жақсы, сен ғой келіп әңгіме. Бүкіл көрерменге айтайыншы, менің жағым сынған жоқ, маған просто бәрі жасым мазамды алып тастады. Менің жағым сынған жоқ, менде кішігірім трещина болды, снимок жасатқанмын, оны ертең сторис қылсам. Соны бәрін маған жібердің сен, иә? Иә, соны халыққа зачем айтып дегенім ғой енді. Соған ғана кішкене не істеп қалдым. А так нормально, брат? Иә, әңгімеші сау. Поддержка нөл екенсіңдер де. Болды, менде басқа әңгімем жоқ. Сосын жаңағы челленджден кейін тағы бір әңгіме болды да. Дастан жаңағы енді айтып тұр, неприятный ситуация болып қалды деп соңында деп, бізге ондай победа керек емес, егер ол өйтіп жасамаймыз біз деген сияқты. Просто нормальный нәрсе айтты, ана жақта Өзбекстаннан келген бауырымыз келіп бұрмалап басқа нәрсені істеп кетті да, сол маған ұнаған жоқ вообще негізі ше. Фарух па? Ты перевернул и сказал другие слова, ему это очень сильно не понравилось. Өзбекстан болғанда ше, олар Өзбекстан деген біз өзіміз айтпаймыз, бір командамыз біз ше. Ол бөлінбейміз, ел деп. Бөлінбейміз. Бүйтіп қарасақ сенің өзің мақұл өзбек, а мақұл деп мен маха өзбексің ғой өзің. То что, почему тут это, брат? Өзбекстаннан келген деп айтып отырмын, это. Просто факт қой, брат, они же приехали с другой стороны. Біз басында айттық. Олар қалай түсінді? Ертең значит, басқа елдегі адамдар да солай түсініп қалады да. А я не хочу показываться гнилым или нацистом. Зачем мне это же? Мен по факту просто мен спокойно бастаған адаммын. Ол жерде либо олар реально не то түсініп қалды мені, либо они просто решили так перевернуть то, сол нәрсені қолданып бір маған газовать еткісі келіп кеткен сияқты. Ол жамандатқан жоқ қой, Өзбекстаннан келген деп. Это нормально же, брат. Бізде шетелден келіп отқан бауырлар бар, сол қатты көп сөйлемей отыршы мен саған. Жап аузыңды. Жап аузыңды. Отыршы мен. Шығам. Кел. Тұра тұр, мен әңгімемді айтып тастайын. Дарылды. Миың жоқ па? МРТ жасатқан жоқ сияқты. Әшейін айтып отырмын. Бір айта салайын дедім. Тұра тұр, қарашы, брат. 300-ден. Біз басында... Жігіттер. Ол анау мынау деген жоқ. Қызыл команда бар, көк команда бар. Болды. Осы жерден осы әңгімені тоқтатып. Біз бәріміз, бауыр. Бауырмыз. Маха, қышын. Говорит там правильно, неправильно сделать. Давайте да, про ситуацию, да. Нет, ты сам давно правильным стал? Давно, брат. Когда давно? Насколько давно? Ты же ходил, блядь, сам с голубыми волосами. Это полгода назад было. Я стал хорошим, а потом опять волосы покрасил, там, не знаю, что он там еще красит, может, он еще и вообще в принципе. Ну, в общем, надеюсь, что он действительно исправился. Если нет, то я сам его исправлю. Ты либо нормальный. В смысле? Ты как общаешься? А что, в смысле? Эй, хочешь? Эй! Эй, пидор, эй! Не надо, бля, братишка, работай! Ганса! Так не делай! Сейчас, шлёпку! Эй, бар, эй, все вместе не вставайте! Да, зачем вы один на один общаетесь же? Иди! Эй, эй, эй! Азат, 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 азат! Эй, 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 пацаны! Убери его! Охрана, алтангар! Убери, брат, помоги мне! Э, бауырмыз. Сөз, бол. Шыт, астап. Э, қойсаңдар сен, жігіттер.
төлескен кезде білмеймін не болғанда айыр атыр-пұтыр кетіп жатыр мына жерлерін жырылып қалған Фарухтың да мына жері жырылып қалған байқадым бір олар тиген сияқты оған отыршы маха ты когда разговариваешь ты послушай ты когда ты казахский не понимаешь поэтому так говоришь я нормально разговариваю я не говорю нормально я сейчас скажу за него Так нельзя, пацаны. Пацаны, пацаны, вы не принимайте так близко к сердцу. Он ничего плохого не сказал. По имени говорит, по имени. Не Узбекистан. Я забыл его имя. Насчет этого никто не говорил. Сядьте, объясню. Сядьте, объясню, говорю. Я не газовал, я сказал, что это мне не понравилось. Я понимаю тебя. Я имею право выражать свое мнение. Я не могу. Газовать хочешь или что-то хочешь, ему скажи про вот это Узбекистан, Казахстан, это слово нет, не смотрите. Надо. Нет, смотрите. Брат, объясни ему. Про Узбекистан ничего не говорит. Нет, ты не понял. Он не говорит ничего про Узбекистан, он ничего не сказал. Он сказал просто и все. Братья, из Узбекистана, братья. Надо пожалуй, он сам... Эй, Маха, вот Нет. Он сам узбек. Он сам узбек, я просто прикалывался. Да, лучше, Маха. Насчет Узбекистана ничего не говорю. Здесь был диалог просто гости из Узбекистана и все. Самому Газами, если хочешь с ним на минутку... Ну, сумби декан, дай. Ты еще до сих пор не понимаешь, брат. Конфликт. Маха, вот и что ты Конфликт есть, смотри. Конфликт есть. Ты им сам решай, зачем... А уж что, Цунырбайте, успокой их. Все, давай. Минутка один. Нет, разница, любое время. Дайте договорить сейчас, непонятки перед зрителями. Айте, пацанченду, Маха, айте. Узбекистан сейчас не поймет, брат. Эдмон, джинны оқағам. Арабуз. Маха, тұншы отпай ма конференция кезі? Мәған әңгім айтып, анам, но... Бір-екі шапалағын бер жүрейін дедім, конкретно айтқан кезі. Я сказал, гость из Узбекистана. То есть я сейчас приеду в Узбекистан, мне скажут, гость из Казахстана. Правильно? Это нормально. Да, да, да. Тем более, когда ты забыл имя. Я поеду в Россию, так же скажут, гость из Казахстана. Я так и сказал просто. Я сказал, вот гость из Узбекистана сказал что-то. И это мне не понравилось. Это по факту просто я выразил мнение. Просто ты не в таком тоне это сказал. Понимаешь? Может, ты был на агрессии, да? Нет, смотри, но я сказал, не в таком вот тоне трое, сказал. Это ты говоришь, вот эти трое приехали из Узбекистана. Не-не-не, он говорил Ребят. Он про узбека сказал, я просто пошутил. Ты же сам узбек, почему так сказал? Я на это газанул, я просто пошутил. Нормально. Тут как бы от тебя шутка, потому что мы ее не поняли, понимаешь? Межнациональные темы не затрагиваем. Казахстан, Узбекистан, другие страны СНГ. Ну, в первом сезоне это делали тоже. Поэтому, ребята, давайте не будем здесь вот просто смотри, с нашей стороны, брат, тоже не было ни одного слова. Там Казахстан, Узбекистан тоже не было. Все, все. Ребята, может быть, здесь было недопонимание, но я еще раз говорю, в нашем... В промоушене, в нашем реалити нет, никогда не было и не будет никаких конфликтов на почве межнациональной, да, разных национальностей. Поэтому, ребят, давайте вот там, вы же о другом там говорили, там, да, вот был конфликт Маха, да, там то, что по поводу какой-то прикол был, да? Да, да, да. Вот, такой прикол был. Уже договорю про это. Да. Брат, просто ты на ровном месте хотел создать конфликт там. Я про это говорю. Я никакой конфликт. Смотри, у нас, во-первых, недопонимание было с ним. Садись. Он сказал, смотри. Что говорить. Брат, смотри. У тебя что, иголка есть, что ли? Сядь, что ты стоишь? А тебе что-то не нравится? Не нравится. Тебе что-то не нравится? Все, молчи. Ты уже свой брат. Закрой. На место сядь. Закрой, что сказал. Ну, пацаны, серьезно, бәрін жауасына сразу. Істейміз. Ты можешь привык там, где-то начал. Сөйлесеміз, естерді өзім тұрып кетіп отырсын. Естікті бір-бірімізді. Біреу аяқтасын. Давайте все сядем и будем сидя разговаривать, пацаны. Сядьте. По очереди. Дослушиваем до конца, потом отвечаем и говорим. Договорились? Кто говорит? По-мужски. Договори. Договорить, да? Просто... Давайте в первую очередь, я про нацию ничего не говорил, ребят. Кто смотрел, телезрители, в первую очередь, ничего такого не было. Просто здесь между Еркебуланом мы что-то начали говорить, и так получилось, что вы так поняли. Часто у нас конфликты из-за того, что мы на казахском что-то говорим, а вы из-за интонации не понимаете. Может, у нас такая интонация, понимаешь, в целом.
Поэтому здесь, если мы хотим решить этот конфликт, не нужна минутка, давайте бой организуем. Вот сейчас конфликт получился, мы начали с тобой драться тут, давай это перенесем в октагон, зачем сейчас здесь вставать, бегать друг на друга, правильно? Мне без разницы, хочешь его действовать, три раунда по пять минут, ты готов со мной на бой выйти? У тебя любое время, килограммов? Любое время, прямо сейчас сколько могу весишь? Выйти. Сколько весишь? Прямо сейчас выйду. 90. Нормально, тяжеловесный, да? Ну, мин весами келеду, ой. Сен қаншасың? Мен весім 92. Мне без разницы твой вес. Вообще, без, хоть 105 будешь, хоть 110. Ты видишь, конфликтуешь, подожди. Если Рамазан разрешит, потому что здесь тяжеловес да, сидит. Сабр, держи. Мапох и Дарабоз, я с ними уже выходил. Я сейчас просто так визуально смотрю, только ты остаешься, если так посмотреть. Как раз случился конфликт, давай на днях организуем бой, если Рамазан разрешит. И на этом решим вопрос. Хорошо? Пацаны, хорошо, давайте, да, теперь. Махасин, узи, ковал маш... Жатша узынды. Тип-клип цейм, бэзи. Арласпа, я тебе фрайчей. Тарабоз не оқып қалды саған? Не ұнамады? Жоқ, мына өзі көп алып отыр, былшы-былшы етіп сөйлеп. Көрінгенге атылып, еще мағынасыз сөздер айтып, анаған тиісіп, мынаған тиісіп. Тыныш қана отырмай ма? Мысалы, мен өзім үндемей отырмын. Ал ол болса, анаған тиіседі, мынаған тиіседі. Сондықтан маха өзі артық әңгімейді ба? Фарух айтам дейді. Е, Тарабоз, ол саған дым деп атқан жоқ. Кішкене сөйлесіп білсеші, дым деп атқан жоқ болса. Қалжаңдың ғой, жеңілдік не айтып отырсың? Түсінбе? Е, қыстырам комиссия. Е, қысам айтсын ғой. Қойшы. Челлендерші, тыныш. Шайыр сөйлеп кетті. Пацаны. Челлендерден алдында сендер жеңгендер де білмеймін, нерде енді неше түрлісін істедіңдер ғой. Сосын мен де кішкене тілім тық қойып аттым ғой, челлендерден отқасында. Мысалға, по факту не істеді? Тіліңді басқа жаққа тастады. Тоқтатшы. Тіптер бітеді. Бір адам сөйлесін, командадан маха. Минутка жоқ деп атсың ба? Давай сразу бой просто. Давай решим это. Уже сколько много говоришь, давай действуй. Минутку покажи себе. Далер, Мерейбек пен минутку жасайсың ба? Кім мен? Мерейбек пен. Жасай. Давай. Давай, давай, давай. Не, давай, дай мне сим бой, брат. Мына жерде екі деделіп отыр минутку. Бой бер, бой бер, минутку. Подожди. Нет, дай мне сим бой, братан. Ты либо дашь, либо нет. Да, работаем. В октобуне там все покажем. Хочешь, как ты тоже... Давай, мам. Минуткуда, минуткуда. Минуткуда, чықса, жігіт болсын. Шықпаймын. Не, зачем? Все, сыра. Я завязываю, тухташе, бором. Маха, минутка. Да хоть пятиминутка. Без разницы. Шестиминутка. Десятиминутка. Маха, норма, меньше раз минутка. Она, кто за дерзкий команду? Не, братан, ты бой с ним даешь, я вот год с ним хожу. Мерейбек, Мерейбек, мен ойымша, бұл жекпе-жек өте жақын. Мысалы, нақтысын айтам. Мен ойымша, бұл бой қызық болады. Бірақ қазір сендерге айта алмаймын, өйткені біз тағы да бір екі іріктеу жасаймыз. Короче, в общем, анау мен шықшы, но мен шықшы деп нетті, но мен в общем жаңа босқа айттым, короче, типа олай не хочу, типа это маған жат. Сендер қорқып жатыр деп қазір қуанып жатсыңдар, не үшін? Ол өзі бой сұрап жатыр емес па? Ол жоқ, шықпаймын деп жатқан жоқ та, мысалы просто мен шығамын деп тұрмын ғой мен. Енді бой деп жатыр. Ал сендер сөз бар ғой, дастан қабылдамай қойыңдар. Андай сөз бар ғой. Бойына да мүйіксе де шығамын. Көп андай бар ғой. Бойына да мүйіксе де шығамын мен. Сендер үйтіп қуанып отырсыңдар ғой. Көп ақыратын адамнан қорқпа дейді, үндемейтін адамнан қорқ деп босқа айтпайды ғой. Олардың бір андай несі бар екен. Ұтып жатыр ғой енді, ұтып алғаннан кішкене өзіне бүйтіп скромность деген зат жоқ та, өздеріне ешкім алып жатыр да енді сол нервқа тиіп кеткені бар. Аузың жап. Пусть. Аханай, аханай, болды. Аузың жабылды. Отпық балғасты. Смотри. Отпық балғасты. Бір бір тыңдап үйренейікші. Ты газуешь, да? Вчера тоже газовал ко всему, да? И сабырмен, жаймен. Как курица бегал здесь. Ты такой газуешь, да? Ты такой себя уверен. Спокойно. Асыңа екі оверхенд дейді. Смотри, смотри, смотри. Он только словами умеет, а в деле он только бегать умеет. Ты здесь на минутку вышел? Почему как возле охраны бегал, да? Бегал, амис, бегал, гол. Хорошо, надо его тема. Джо, я, чейка, друг, брат. Ты мне что сказал? Ты думаешь, ты типа боец, да? Ты думаешь, боец, типа мощный, еще. Я как с тобой на минутку вышел? Я здесь один раз подрался, минуты две здесь, саки, с Анями Товарищем. И после этого я с тобой минутку вышел, еще тебя в минутке от... Недоволен, что ли? Я уже видел, как ты там заднюю дал, наверное. Займи тут сна. Засна, баллон, кишка, пусть...
Отлық қолыма кеше. Не, этот Рустам, я бы Рустам, смотри. Как ты думаешь? Как ты думаешь? Рустам, короче, сен газовать етесің да? Сен газовать етесің, сен я болсын. Бәрі үйтіп газовать етпей қойсаң да. Е, бір-бірімен сөйлесіп отыр ма? Бір-бірімен до конца сөйлесіп. Мен газовать етіп отқан жоқпын ба? Жоқ, енді бір араласпасаңдар, жігіттер, сендер де, сендер де. Өз бір-бірімен сөйлесіп отыр ма? Мен газовать етіп отқан жоқ. Каждый кімге неприязнь, соған айтыңдар бүйтіп, сен конкретно мынандай минусың бар деген сияқты, или жеме деген сияқты. Ну, қайсың? Айтасыңдар, влог бетіне айтыңдар. Жоқ, мен Ақанайға басы сыймайтын. Ақанай, маған мен Ақанайға өшіп. Абылай, басы сыймайтын. Абылай, саусақ сыймайтын жерге басын тығып отыр да, кейбір адамдар да. Олай керек жоқ. Сенмен сөйлесіп отыр ма, до конца сөзіме аяқтап болсын. Ақанайға, Ақанай врачкам ғой негізі, названный врачкам алып келеді. Оны көбісі жағылып кете береді да, қайта-қайта ше. Мындай не көреді да, андай бір шигол көріп андай е деп ше, каждый примерно весіндегі балалар әркім өзінің весіне қарай сөйлеп жатыр. Мен саған пұр деген жоқпын ғой. Мен кімге де кім еді, білмеймін ғой, қайдан білемін. Бағана отырып тұрғанда сөйледім, тұр дегенде бағана өздерің отыр дедіңдер да, сосын тұрып алдыңдар да. Бәрі тұрып кетеді, төбелес басталады да. Жоқ, одан ешқандай не жоқ, кімде не приязнь бар, шығып нәрсе. Жоқ, бізде текош агрессиямен тұрып жатқан жоқ, былай түсіндіріп тұрып айтады. Ен сен мана қалай тұрғанын көрдің ғой, ар жақтан ұрсын. Ол өзі сондай. Істеп қоятындай тұрдың да, просто мен тұрдым, не үшін тұрдым, мен объяснять етіп отырдым да саған. Болмайды. Түсіндіріп алдым. Жоқ, сен қате түсінбедің бауырым. Жігіттер, қойыңдар. Абылай, не болды? Жігіттер, перчат киіңдер, минутка жасаңдар. Не болды? Мен ажырасам. Не болды саған? Жабы, біреумен кәнсің ғой. Біреу. Болды. Болмаса ажыратып жатырып қойсаң не болды абай? Ажыратып жатырып қойсаң. Командный дегеннен кейін мен осылай ойлап маған жабылмасыңдар деп. Жоқ, енді мен жабылсам. Мен сендер де әдет қойсың ғой. Жоқ, сендер де әдет қой. Нормально, мен ажыратып жатырмын просто бүйтіп етер. Эмоция. Вообще, да? Желательно, да, брат? Ладно. Давай. Жігіттер. Мен сен жүгіріп келатыр деп ойлаймын, ренжіме. Ну, маған қарсы командамен сендер просто көріп отырмын да, брат ше, маған жабылып отырсыңдар да, ана сөзді. Жоқ, бауырым, мысалы тағы. Лично Ақанай сен, брат шықпа. Ақанай менің де брат шықпа. Қайсың, мен танымаймын мына жерде ше. Білмеймін іштерінде не жатқан, бірақ тақалмын. Оңды алып тасташы, оңды алып тасташы. Сендер бәрің команда, мен сені тіп кетіп жатқан жоқпын. Вообще, тақалмыңдар. Ақанайға вообще саған вообще жоқ, вообще емеспін. Тақалмыңдар. Тақалмай сөйлеңдер. Ағанша, жігітше. Давай. Все, прикол, күлмей қой, бауырым. Жоқ, бауырым, бірдеңе деді ма, сен өзің тұрып алсың да, ешкім жауап жатқан жоқ. Әңгімемен жауылды ма? Итерме, серьезно. Просто ажыратып түсіндір сен. Сен, пошлосы, сен де мен ағам. Отырыңдар, сендер де, сендер де. Енді бір бәле. Жоқ, мен айттым, шақалдар не істейді? Сол үшін мен тұрып не болды енді? Жай жігіттер, жинамаймын. Аяғын көтермей ақ қой үйтіп. Өтті ма? Давай отырақшы. Жігіттер, отырақшы. Минутка жасаймыз болатын болса ше, отырақшы. Абылай, мен істеп тұрсам да, мен қайда? Часына минутка. Смело. Шон мына қыз. Күшік құсап. Жігіттер, ажыраттық біз. Мен де ажыраттым келіп. Иә, ажыратып алдық.
И тұрватты мен ақтілекке маған қарап бүйтіп стойк жұмсап отыр. Ей, біз ажырата отырып қарашы енді. Кім? Кім? Біз ешкім емеспіз. Мысалы, мен мына жерде стойк отырмын да? Қарашы. А, мен сияқты барлық командадағы балаларға мен стойк ұстадым. Мақсат ажырату ғой бұл. Тыңдашы, тоқ, тыңдашы. Мен осы жерде командағым барлығына стойк ұстадым. Ерке ұланға да барлығына ұстадым. На самом деле танимын да, былай сыртта танимын да, шығатак араласпағанбыз. Ешкіммен бауыр емес мына жерде шына. И мен білмеймін іштерінде не жатқанын да. Мысалы дашы. Мен кеп сөйлемей деп сен ұраса алмаймын ғой, құлаққа кірмейтін әңгіме де. Ол да бар. Ей, ондайлар бар. Мына жерде бар да, не жанчық қой бәрі. Қазір бар ғой. Енім ұрды ғой, сайын десейші. Жоқ, мысалдашы, мына жерде отырып біз астаға қап отырып, не о чём даша, сондай нежданкалар көп. Сол үшін мен ішкімде, может, ана біреусінің інісін ұрып қойдым екен бұрындашы, мысалы, соның ағасы келіп тұр екен, оны білмейсің. Мен кеше біледі ұрды ғой, мен бір шапалақпын. Тұрдым мына. Не болды? Бәріне стойк ұстадым, болды. А так, обидалар. Бұл енді самозащита болып тұр ғой бұныкі. Иә, самозащита болдым болды. А так, ешкімге қолын жұмсап. Жоқ там, жігіттер, өздерің ішіндерінде бір жаңа айтып отыр, айтып. Спокойно тұрдым ғой кеше мен. Вообще негізі, былай сұрайын. Біреу-біреумен минутқа шығып көргісі келе ма? Бар ма өздерің ішкі желаниелері шығып былай? Маха, сделай. Шықшы. Желание шықпа. Мә, сен не болды, Самар, сен жанып тұрсың ғой. Вообще, бір минутқа шықпадың ғой, проект бастады. Жоқ, Маха, шықпаймын деп тұр ғой, ә? Шықпайсың, ә? Ну, Маху можно понять, как бы это могла быть его последней минуткой. Если мне шагаю минутку, пойму. А влай, салмақтарын келема, тикошпен? Нет, тикошпен. Ничего у тебя, травмер, затем келет минутка. Разве не салмақтарымыз, бірақ мен битва айтам. Говори, надо, не выйдай. Кулачкада емес, меніше, кулачкада мен, дым білмеймін. Нет, реально керек, мен боксер емесін. Сол үшін мен минуткаға көп базар тетіп отқан жоқ шығармын, ше? Солон, бәріміз боксер. Мен өзім базовый борецпін, да, күресемін, мен осыдан 9 жыл бұрын. Тикошпортқа вообще қатыспаған. Негізі, ше, жалпы. Егер көретін болса, күрестен көрейік, мен 9 жылдан бұрын ше, күрескем, шыны керек. Күресін қатты білем сені, Адил Хан мен күресін көрем. Көрейік, дабалы. Алашпайтта, Садохан. Эй, тыңдашы құрсын. Алашпайтта шықы жүргенінді көрем. Профайл сұқы бұрадан ол, да? Иә, бізде де Адил Хан мен бойға шықты. Жоқ, Адилхон, мына өзбек бауырларымыз отыр ғой, мен сол Өзбекстаннан Адилхонмен шыққан болатынмын. Мен үш раунд, мен ол кезде вообще формада болған жоқ едім, вообще ноль. Мен вообще... Видно было, видно было. Ана тренировкам тастап кеткенмін да, тек ана физически ғана жасап жүргенмін андай. Видно было. Темір көтеріп ше, сол кезде. Одан кейін аяқ асты түсіп қалғаннан кейін мен шыққым келді негізі ше. Жоқ, красавчик. Желание болды да ше. Добала жасаймыз ба? Көреміз ба? Көрейік. MMA болса дейді да. Сен сен профсың ғой, ой. Неге айта бересің, сен профпын деп. Түсінбедім бауырым. Сен проф болсаң, любой спортқа дайын болу керексің ғой сен. Шешпейсің ба? Мен енді басым кетіп қалады. Не деп отырсың? Денеңе сынам деп отыр. Денесіне басым кетіп қалады дейді. Сипересің ба? Жоқ. Келіп отсаңдаршы. А давай сен былай. Давай беттен сүй. Тикоштың мұрны бітіп тұр еще. И так в левом углу. Тикош шыға береді ол. Да, алай мойын ауыртып алмаш. Сетте кіру керек қой енді. А, жақсы, жақсы. Опа! Опа! Базар жоқ, Тикос. Мен ойымша ничего страшного. Бірақ кеше сен мені қарап тұрдым. Бауырым, қой шығарсын. Жоқ, әдемі, әдемі. Қазір. Таңмен шығарамын, адушы. Тикосты ондай ойламадым мен, шыны керекші. Вообще неожиданно болды негізінде. Красавчик. Қой, қадай дейтіндей болған жоқ, тұрысты балға құрсын. Жігіттер, кеше көріндер ғой, естіндер ғой өздерің. Мен негізі Абылаймен бәрімен ақылдасқан болатынмын, өзім кешкісін түнімен ойланған болатынмын. Матчмейкермен өзің гонорарымнан иншалла кешегі болған случай. Бұл жерде менде ошибка, оның жіберген ақшасын қабылдаған болып тұр да, басқа ошибка жоқ. Сол үшін сіздерден кешірім сұраймын вообще. Абылай Рамазан мырза, бізден керек емес. Сани, жаңа кісінің өзіне айтсаң, өзімнің командаларымнан бәрінен кешірім. Жоқ, ана кісіні айтсаң сен, бізден не деп сұрайсың? Камераға қарап сол кісіні атын айтсаң. Сол кісіге айтарым, ақшаны қайтарып береміз бұйыртса. Еркекше алты баланың әкесі, ол мен абыройыма тұрмайды, ол ақша. Ол ақшаны в любом случае шығарып алла береді маған. Міне дұрыс қаз болып қалмасын. Молодец, шығарадың. Негізі жаңағы бар ғой, все елу миллион біздікі болады бірақ.
78 ба, премьер 78. Ауырлығы байқалады кәдімгідей. Кірген өзіне де прям ауыр. Сезіледі. Рамазан, мен ана Мейрамбек пен ба? Мейрамбек Ерланович. Маған бой берші. Что-то ржин ржинет, меня күлкісін алмай отыр. Да, болды ғой, сол ғой, міне, қала отыр ғой, екі тараптан да, дұрыс па? Конечно. Вот, міне. Әрине, әлбетте. Жігіттер, асықпаңыздар. Бұл бой менің ойымша, сендер екеулерің босқа мына жерде отырған жоқсыңдар. Мүмкін болып қалар, мүмкін... Взаимопонимание болады. Мүмкін сен жаймен шығасың, мүмкін... Проблема жоқ. Тағы да, сосын келесі турнирларда. Бірақ қазіргі турнирларда енді, білмеймін, мап оқ бар, дарабоз бар. Ауырсамақтан енді... Сындырайын дегенім ғой? Талдырайын дегенім ғой, сындырайын дегенім ғой? Сен талып қалма, главное, сол ғой. Талып қаласың. Иә, көремін ғой. Минуткаға смело шығам деп тұрсың ғой, бірақ Мейрамбек шықпаймын деп тұр. Иә, Бог располагает, мы предполагаем, Бог располагает дейді, поэтому... Мейрамбек, минутқа көрін кемей, мен ойымша көрімендер бәрі көргісі келеді оныншы. Мен кеше мапоқтан кейін жылан жоқ ішім өпім. Неге айтшы, неге жылан болмайды? Бәрі шығып отыр ғой балаларың, бәрі шығып отыр. Инстаграмға ұрып салып бастадың, тренермен бүйтіп лап ұрып жүрдің. Одан кейін бірақ дайындалмаған сияқтысың. Иә. Соңғы дайындығың сол болса, бала мен саған сұрақ қоямын, егер мен шығасың. Маған бар ғой, нормальный бір соперник берші, мынау қорқып отыр, минутқа. Е, жоқ, тоқтасы, минутқа. Айтшы, братан. Иә, минутқа шақырдым мен Мейрамбекті. Ешкім шықпай қойды минуткаға. Сұрағы. Е, Мейри, шықсай минутқа. Е, кечесің. Отшы, Сани, отшы. Мен маған. Өзара ерек. Жоқ, Сани отыр. Мынау әдет отыр Сани. Жоқ, просто Санидің намысы ойнап кетіп отыр да. Жоқ, мен просто бұған кеше айқайладым ғой, төбелесейінші деп та. Сани, сен мысалға Даниярға егер ұтып қалсаң, сен айттың ғой енді басында енді былай сен. Қараңыз, сіз айтып отырсыз ғой, примерно мойындайсың ба, анау мынау алдында қойылған сұрақ қой, не сырдауының кезінде қойылған сұрақ. Мейрамбек, братан, мына қарашы, қазір театрда мысалға ше. Маха, маха? Театрға мен кішкентай болып тұрмын ба сонда? Жоқ, театрда маха қазір легкий веске өтіп кетті. Ол 90 килограмға өтіп кетті. Ал біз аса ауыр салмақ 93 плюс біз. Негізі сөйтіп есептейді ғой. Иә, иә. 93 плюсте қазір былай қарап тұрсаң, Бүжай, мен, Дарабоз, барлығымыз біз деңгейлеспіз уже. Ал біз енді қара брат, сен просто бұмен бағыңды сынап көріп отыр, әшейін минутқа ғой бұл брат, еще перчатка. Жоқ, сен мапоқ бұл жерге минутын тығып жібермей ақ қой, бұл адам мен шықпаймын деп айтқан бұл. Жоқ, жоқ, жоқ. Керей, короче, Рамазан айтты, мапоқ. Жоқ, бүйтіп айналдырып кетіп минутке тықпаймын. Минутка. Мере, арман. Мен былай сұрап отырмын ғой адамша, не ол? Адамша дейді. Жоқ, аңыз айтып отыр, е, шығасың ба, бүйтесің ба, енді сен. Кетіп шыға салайшы, құрсын. Молодец, Мере. Короче, осы минутка шықсам, все, бой аламын, дұрыс па? Иә, сөз Мере ол, жүрек. Әрең көндірдім, сосын, әрең көндірдім, сол Мейрамбекті. Мейрамбекпен шықтым. Уақыт. Расын. Найман Садыр. Дайын ба уақыт. Бой. Дөң шақматай. Артқыл. Пасы өтеліп тұр. Үй! Пулик, ол болдың алдағы? Ай, Марсел, это что за? Алда, Фарык, алда, кеу отты, кеу отты. Алдырасы, талдырасы! Алда, дес. Юкзаш, осы бұл, сплотсер. Мені неприятно, да, зәрі? Неприятно. Тоқтаған кезде, анометр жүресің, да? Құты бол, 50 лет орын. Террорист, он не соперник, да? Не считаю его соперником здесь. Саган да жоқтанды. Пальцами, пальцами, пальцами. О, да, Игорь. Молодец, молодец, молодец. Молодец, молодец. Молодец, молодец.